Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар тізгінде Алмас Байдрахман. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың бұйрығымен қызметтік міндетін атқаруда танытқан ерлігі үшін 3-ші дәрежелі айбын орденімен Қостанай ауданы полиция бөлімінің қызметкері Дархан Базарбаев марапатталды. Ата қайтыс болғаннан кейін берілді. Полиция қызметкері өткен демалыс күндерінде Тобыл қаласында бір отбасыға шабуыл жасаған маскүнемді ұстау кезінде қаза тапқан еді. Қайғылы оқиға жайлы толығырақ алдағы бейнематериалда. Қылмыс 19-шы қаңтарда түнгі сағат 2 шамасында Қостанай ауданының Тобыл қаласында болған. Комсомольская көшесіндегі үйдің жартысында Алексей Золотаренко, әйелі және оның 4 айлық баласы. Ал үйдің екінші жартысында әйелінің ағасы 28 жасар Михаил Прокуратов тұрады. 2019-шылдың қазан айында бастап ол полицияда маскүнем ретінде тіркелген. Сол түні ол Золотаренконың үйіне тағы да мас келіпті. Шамамен 15 минуттай отырды. Біз оған үйіне барып ұйықта деп айттық. Ренжіді, қорқыта бастады. Маған егер ұлдарың болмаса, бәріңді жарата салар едім деді. Мен онымен сөйлесуге шықтым. Ол мені ұрып жіберді. Мен жауап қайтарып қарсы соққы бердім. Ол үйге жүгіріп келіп пышақты алды. Есікті жауып үлгердім, тартып тұрдым. Отбасым маған көмектесті. Содан полиция шақырдық. Оларға пышақпен қаруланғанын ескерттік, дейді зардап шегуші Александр Золотаренко. Полиция сержанттары Амангелді Сыздықов пен Дархан Базарбаев оқиға орнына қоңыраудан 6 минут өткен соң келді. Жергілікті полиция қызметі басшылығының айтуынша полиция қызметкерлері зардап шеккендерге қаншалықты қауіп төнгенін бағалап, 1,5 метр кіреберістен кету керектігін айтқан және мас адам есікті ұра берген. Бірінші есікті резеңке таяқпен қаруланған сержант Базарбаев ашты. Ал оның артында қолында аэрозол спрей бар кіші сержант Амангелді Сыздықов тұрды. Есік ашылған бойда қарсы жүрген қаскүнем лезде Базарбаевтың кеуде тұсына пышақ салып алды, дейді облыстық жергілікті полиция қызметінің басшысы Құрмет Мәжікенов. Базарбаев шабуылдаушының қолынан пышақты жұлып алады, ал екінші полиция оның көзіне жас ағызатын сұйықтық құйды. Олар ер адамның қолдарын арқасына байлап осылайша залалсыздандырды. Осыдан кейін ғана куәгердің айтуынша Дархан Базарбаев өзін нашар сезініп жараланғанын түсініп жедел жәрдем шақыруды өтінген. Бірнеше қадам жасағаннан кейін еденге құлаған. Амангелді Сыздықов оны далаға шығарып полицияда құтқаруға тырысты. 5 минуттан кейін келген жедел жәрдем қызметкерлері полиция көз жұмғанын айтты. Қазір уақытта осы іс бойынша күдікті ұсталып қамауға алынды, дейді Құрмет Мәжікенов. Біз оны ұстаған бірінші күні ол не болып жатқан, қайда екенін түсінбет, мас болды. Кеше оның сауыққанын күттік және онымен тергеу әрекеттерін бастадық. Қостанай қалалық полиция бөлімі 99-шы баптың 2-ші бөлігінің 2-ші тармағы адамды қызметтік міндеттерін орындау кезінде өлтіру бойынша қылмыстық іс қозғады. Сонымен қатар адам өлтіру қаупі немесе қылмыс болған жерде азаматтарға ауыр дене жарақатын келтіру фактісі бойынша біз 115-ші бап бойынша да қылмыстық іс қозғадық. Екі бапта бір өндіріске тіркелді, дейді тергеу басқармасының басшысы Нұрлан Арыстанов. Полиция басқармаларының басшылары қызметкерлердің қызметтік нұсқаулықтарда нақты жазылған атыс қаруын қолдануға жағдайлары болмағанын атап өтті. Тар бөлмеде адамдар көп болған, олар пышақпен қорқытқан естімеген. Сондықтан полицейлер оқ өткізбейтін жилет кимеген. Егер нақты қауіп болса, олар оны шынымен де киереді. Қызметкерлер барғанда қаскүнем есікті қағып жатырды. Яғни қызметкерлер қорғану жилетін киюге ойланатын уақыттары болмады. Олар ең алдымен отбасы мүшелерінің қауіпсіздігін ойлады, дейді Құрмет Мәжікенов. Дархан Базарбаев 24 жаста еді. Ол қызметке 2016 жылы әскерден кейін келді. Кезекші болып жұмыс істеді, содан кейін патрульдік полицияға ауысқан. Әріптестерінің сөзіне қарағанда өз жұмысын ұнатқан ол адамдарға үнемі көмектесуді армандайтын. 2019 жылы ақпанда ол тас жолда суықтан қатып қалған КамАЗ жүргізушісін аман алып қалды. Өткен жылы наурызда Дархан үйленді. Оның Әли Сұлтан атты 4 айлық ұлы қалды. Өзінің қызметтік міндеттерін орындау барысында көрсеткен батылдығы мен жанқиярлығы үшін Дархан Базарбаевты Қазақстан президенті қайтыс болғаннан кейін 3-ші дәрежелі айбын орденімен марапаттады. 21-ші қаңтар күні Әулекөл ауданының Лаврентьев ауылында Дархан Базарбаевты құрметпен жерлейді. Қостанай облысына жұмыс сапарымен әлеуметтік қорғау және еңбек вице-министрі келді. Өз сапарын ол аудандық жұмыспен қамту орталықтарынан бастады. Қостанай аудандық орталығының жұмысы вице-министрдің көңілінен шықпады. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Нариман Мұқышев Қостанай облысына келді. Бірінші кезекте ол Қостанай және Алтынсарин аудандарындағы жұмыспен қамту орталықтарын, содан кейін Қостанай қаласындағы жұмыспен қамту орталығын аралады. Вице-министрдің басты мәселесі аймақтың атаулы әлеуметтік көмектің жаңа форматына дайындығы болды. Сондықтан қазіргі жағдаймен таныстырды.
Бізге 1594 өтініш түсті. Оның ішінде консультацияға 1035 адам келді. Ал 559 адамнан өтініш түсті. 67 адамға көмек тағайындалды. Оның ішінде 8-ге бас тартты. Сонда 59 адамға тағайындалып отыр дейді. Қостанай қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі бастығының орынбасары Лаура Исабаева. Вице-министр учаскелік комиссиялардың жұмысына риза болтының айтуынша көмек тағайындаудан бас тартса, бұл комиссия адал жұмыс істейді және отбасыларды мұқият тексереді деген сөз. Қазір осындай 6 комиссия бар, бірақ министрліктің алаңдаушылығын туғызған нәрсе де болды. Атап айтқанда тұрмыстары төмен отбасылардың саны 66 мыңнан асқан. Өткен жылы біз дағдарыс деңгейінде тұрған адамдарды тексердік. Шамамен 1900-ге жуық отбасы болды. Олардың арасында төменгі жалақы алатындар, жұмыстары тұрақты емес адамдар бар. 66 мың отбасы өңдеуден өтті. Бірақ бізге әлі де уақыт керек, дейді Лаура Айсабаева. Менің сұрағым ол емес еді. Отбасыларды өңдеуден өткізіп жатқандарыңызды түсінемін. Сіздерде өткен жаздан бері уақыт болған, дейді Нариман Мұқышев. Еңбек вице-министрі осы категориямен қосымша жұмыс жүргізу және келесі айда мәліметтерді нақтылау қажет екенін айтты. Сапардың тағы бір мақсаты жұмыспен қамту орталықтарымен түсіндіру жұмыстары. Нариман Мұқышев қызметкерлерге де келушілерге де қойылған сұрақтарға жеке жауап берді. Егер орталыққа келушілер тарапынан сұрақтар туындамаса, қызметкерлер өздерін толғандырған сұрақтарын қойды. Менің ойымша алдын ала пысықтауға болатын сұрақтар болды. Айталық есептерді қалай түсіруге болады деген қарапайым сұрақ. Міне нұсқаулық, осылай түсіреді деп кез келген адам айтылады. Яғни бұл үшін менің келуімді күту қажет емес еді. Мен ол үшін келген жоқпын. Қызметкерлерді қосымша оқыту керек сияқты, дейді еңбек вице-министрі. Вице-министрдің сапары барысында барлық жайтты тексерді. Орталықтар халықпен түсіндіру жұмыстарын қалай жүргізеді, құжаттама қалай толтырылады және электронды деректер базасы қалай жұмыс істейді. Жалпы Нариман Мұқышев аймақтағы жұмыстарды қанағаттанарлық деп бағалады. Сұрақтар бар, бірақ менің ойымша сұрақтар соншалықты маңызды емес, олар шешілуі мүмкін. Негізінен толтырылатын барлық құжаттарға атаулы әлеуметтік көмек туралы ережелер мен заңдарға толық сәйкес келеді. Яғни бәрі қатаң түрде заңға сәйкес болуы керек. Әрине пысықтайтын сәттерде баршылық, дейді вице-министр. Жаңа мемлекеттік жәрдемақы, атаулы әлеуметтік көмек алудың өзгеруі туралы халықпен жүргізіліп жатқан ақпараттық жұмыстарға келер болсақ, бәрі тәртіпке сай, деп атап өтті вице-министр. Қостанай облысының әкімдігінде өткен жылдың өңірдегі әлеуметтік-экономикалық дамуының қорытындысын шығарды. Жалпы алғанда Архимед Мұхамбетовтің айтуынша, көрсеткіштер жақсы. Өңір 1,2 триллион теңгеге өнеркәсіптік өнім шығарыпты. Осылайша Қостанай облысы еліміз бойынша үздіктер қатарында. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Өткен жылы Қостанай облысында 1,2 триллион теңгеге өнеркәсіптік өнім өндіріліп сатылды. Өсім 16%-ға жуық. Көбінесе мыс, темір және алтын кендерін өндіру тау-кен саласына байланысты. Өнеркәсіпшілерде 628 миллиард теңге пайда тапты. Бұған машина жасау саласы үлкен рөл атқарды. 2019 жылдың басынан бастап Сарыарқа автопром серіктестігі 28 мың автокөлік жинап, екі есе көп жеңіл көліктер шығарды. Бірақ ауыл шаруашылығында жазғы құрғақшылыққа байланысты көрсеткіштер төмен. Жалпы өнімнің нақты көлем индексі небәрі 77%-ды құрады. Дегенмен бұл жалпы инвестициялық көрсеткіштерге әсер еткен жоқ. Экономикаға 288 миллиард теңгеден астам қаражат тартылды. Инвестициялардың жалпы көлемінің едәуір бөлігі жеке және несие қаражаттары 79,6% немесе 229 миллиард теңге. Бюджетті қаражат 24%-ды құрады. Қостанай облысының негізгі капиталына салынған инвестициялардың басым бөлігі өнеркәсіпке бағытталды 137 миллиард теңге. Ауыл шаруашылығына инвестициялар 54 миллиард теңгеден асады. Жылжымайтын мүлікпен операциялар бойынша 32 миллиард теңге және көлік 24 миллиард теңге, дейді Қостанай облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы Гүлбара Мұсағазина. Лисаков, Амангелді, Наурызым, Денисов аудандарында инвестициялар көлемі азайды. Денисов ауданының басшысы төмен қарқындарды егін шығымының аз болуымен түсіндірді. 2019 жылы жергілікті шаруалар тек әр гектардан 4 центнер өнім жинады. Нәтижесінде нақты көлем индексі 54%-ды құрады. 2019 жылы Қостанай Трейд серіктестігі ет өңдеу кәсіпорнын Қостанай қаласына ауыстырды. Еңбек 07 серіктестігінің иесі ауысты. Денисов ауылы аудан экономикасына өткен жылы 6 миллиард 733 миллион теңге инвестициялады. Оның ішінде 2 миллиард 964 миллион теңге немесе 44%-ы жеке инвестициялар, дейді Денисов ауданының әкімі Бақыт Нұрғалиев. Қостанай облысының әкімі түсініктемені қабылдаған жоқ. Оның айтуынша, өсу резервтері туралы алдын ала ойластыру керек, әсіресе жаңа инвесторларды тарту мүмкіндігінде. Архимед Мұхамбетов аудандар мен қалаларға осы жылдың 3 ай ішінде экономиканың барлық салаларына кемінде 44 миллиард теңге инвестиция тартуды тапсырды. Аудан әкімінің арқасында жолдар жөнделген жоқ, жобалармен айналысатын басқарма басшыларының арқасында жөнделді. Ауданда жүйелі жұмыс жоқ.
Мен құрғақшылықты түсінемін, бірақ басқа аудандарда да проблемалар болды. Оларда 100% көрсеткіштен асып түсті, дейді Архимед Мұхамбетов. Былтырғы жылдың шығыстары бойынша Қостанай облысының бюджетіне келер болсақ, ол 280 миллиардтан астам теңгені құрады. 2020 жылы аймақтың қазынасы 11%-ға артып, аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуына 314 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Салалық басқармаларға жоспарланған көрсеткіштер мен іс-шаралардың орындалуын қамтамасыз етуді баяулатпай орындау тапсырылды. Әрі-қара жалғастырамыз. Қостанайлықтардың коммуналдық компаниялар алдындағы қарыздары азайып келеді. Қостанай су және жылу энергетикалық компания төлем жасамайтындармен жұмысты күшейтіп жатыр. Рейдтер, нотариустар мен сот орындаушыларын шақыру жылу мен ыстық су үшін қарызды төмендетуге мүмкіндік берді. Өткен жылмен салыстырғанда сан 13%-ға төмендеген. Биылғы жылы қызметтер бұл көрсеткіштерді жақсартуға ниетті. Қостанайлықтар коммуналдық қызметтер үшін қарыздарын өтей бастады. Бұл үрдісті бірнеше қызметтер атап өтті. Жылу кәсіпорны қаңтар айында 204 миллион теңге қарыз өтелгенін айтты. Егер қарызды өткен жылмен салыстыратын болсақ, оның саны 13.7%-ға азайған. Осыған ұқсас деректер Қостанай су арнасында да тіркелген. 2017 жылдың соңында дебиторлық берешек 53 миллион теңгені құрады, ал 2018 жылдың соңында дебиторлық берешек 50 миллион теңге, ал 2019 жылдың соңында болса аздап болса да азайды, дейді Қостанай су кәсіпорны директорының орынбасары Арман Жүнісов. Бірақ бұл көрсеткіштер төлеушілердің саналы болуынан емес, борышкерлерге қатысты қатаң шаралардың қолданылуынан. Өткен жылы Қостанай су қарызды төлеуді талап ететін немесе кәріз құбырын бітеп тастайтын 300-ге жуық рейдтер өткізді. Абоненттің кәріз жүйесін қолдана алмауы тиімді шаралардың бірі. Жалпы сомасы шамамен 3 миллион теңгеге біз бітеп тастау шарасын өткіздік. Олардың көпшілігі төледі, дейді Арман Жүнісов. Борышкерлердің ісі әдетте сотқа жете бермейді. Мәселен, бүгінгі таңда жылу кәсіпорнының талабы бойынша сот орындаушылардың өндірісінде 1623 іс жатыр. Олардың сомасы 114 миллион теңгені құрайды. Дегенмен қостанайлықтардың қарыздарының жалпы саны бірнеше есеге көп, яғни 649 миллион теңге. Бұл соманы жинау нотариустармен ынтымақтастықта көмектеседі. Ай сайын олар ыстық су мен жылуға берешек борышкерлерге 300-ден 500-ге дейін нотариалды жазба жасайды. Төлемейтіндер келісімдерді рәсімдеу кезінде де анықталады. Біздің веб-сайтта нотариустарға арналған бөлім жасадық. Олар сатып алу, сату мәмілесін жасағанда сайтқа кіріп қарыздың бар жоқтығын тексере алады. Бұл бізге әрине үлкен көмек, дейді жылу кәсіпорнының аға менеджері Ирина Трапезникова. Әр әдістің тиімділігі іс жүзінде өзін өзі дәлелдейді. Дегенмен рейдтер қарыздың төленуіне көп әсер етеді. Жылу кәсіпорны рейдтерді апта сайын, ал Қостанай су сәуірдің басынан бастап ай сайын өткізуді жоспарлады. Ұлы Отан соғысының ардагері Василий Крячко 100 жылдық мерейтойын атап өтті. Ол бір ғасырлық өмірінде талай іс атқарып үлгерген. Соғыс кезінде ұшақтарға қызмет көрсетіп те, Кёнигсберг қаласын алған әскерлердің қатарында да болған. Ал соғыстан кейін облыстың совхоздарын ұйымдастыруға қатысты. Әріптесім ардагердің қонағы болып қайтты. Бұл құттықтау сөздер Ұлы Отан соғысының ардагері Василий Кричконың 100 жасқа толуына арналған. Ардагер отбасымен бірге құттықтауларды қабылдап, қызметтегі және соғыстан кейінгі қиын жылдарды еске алды. Бізді ең сауатты деп таңдап Нарафаминскіге жіберді. Минометшілер ретінде дайындалдық. Мені миномет командирі болдым. Бізді 42-ші бронетанкалық бригадаға жіберді, дейді ардагер. Нарафаминск қаласында Василий Степанович алғаш шайқасқа қатысты. Оны өмір бойы ұмытпайды. Бұл бірінші шайқас болғандықтан емес. Ауыр шайқаста бүкіл құрамның тек екеуі ғана аман қалды. Василий Степанович және батарея командирі. Кейіннен Василий Кричкоға қызметке араласу оңай болған жоқ. Бір далалық аэродромнан екіншісіне бірнеше жыл ұшу мен өтті, деп айтуға болады. Қалалар мен елдер өзгерді, бірақ суретке түсіруге деген махаббат өзгеріссіз қалды. Өйткені ол Қызыл армиядағы қызметін авиациялық маман аэрофотосуретшіліктен бастады. Кенисбергті басып алған үшін медальмен марапатталды қазіргі Калининградта. Сіз Ұлы Отан соғысы кезінде бір ерлік жасадыңыз. Елімізді қорғап, халқымызға, балаларымызға, шөберелерімізге бейбіт аспан, бейбіт шаңырақ астында өмір сүруге мүмкіндік бердіңіз. Бұл бірінші ерлік. Осындай жасқа жеткеніңіз екінші ерлік, дейді Қостанай қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Юрий Хариков. Демобилизациядан кейін ол Львовта жұмыс істеді, содан кейін Одесса қаласында оқыды. Нәтижесінде Қостанайға үйіне 1957 жылы ғана оралды. Ал 1985 жылға дейін Силин Гипробзем Қостанай филиалында жерсерік болып жұмыс істеді. Аңшылық пен балық аулау қосымшасымен негізгі жұмысын үйлестірді. Өз жұмысымызды атқарды.
атқара жүріп, біз аң аулап, балға уладық. Көбінесе бұл күнкөріс көзі болатын, дейді ардагер. Қазір ардагер тек бақыттан ғана көз жасына ерік береді. Өйткені оның туыстары балалар қасында. Тағдыр ардагерге 3 бала, 5 немере, 6 шөбере сыйлады. Сонымен қатар Василий Кличко шөпшек сүйіп үлгерді. Қостанайлық синоптиктер биылғы қаңтар айын ерекше деп айтып отырам. Температуралық норма өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге өскен. Аптаның соңына дейін плюстік температура, жел және боран келуі мүмкін. Ауа райының бұлайша өзгеруіне не әсер етті? Алдағы бейне материалда. Биылғы жылы қаңтарда аяздар болған жоқ, есесіне жауын жауып, температура көтерілді. Мұндай ауа райының қыстың ортасында қарапайым тұрғындар да синоптиктердің өздері де ерекше екенін айтады. Қаңтардағы температура нормадан 2 есеге ауытқып кетті. Орташа алғанда 13 градус аяздың орнына небәрі 7 градус аяз тіркелді. Қаңтар айының басынан бастап бізде ауа массаларының батыс-шығыс бөлігі ауысты. Жылы ауа массалары бізге үнемі Атланттан келеді. Жылы және ылғалды, сондықтан жаңбыр жауып күн жылынды, дейді Қазгидромет Қостанай филиалының бөлім басшысы Ирина Желяева. Мұндай қыс Европалық елдердігіне көбірек ұқсайды. Дегенмен дәл солай болады деп айтуға әлі ерте. Қаңтардағы ерекше температура алғаш рет байқалған. Бірақ егер сіз климаттың ғаламдық картасын қарасаңыз, онда таңданатын ештеңе де жоқ. Біз мұздықтардың еріп жатқанын естейміз, ал мұздықтар солтүстікке қарай шегінуде. Сондықтан бәрі де мүмкін. Әрине, мұндай бақылауларды жүргізбейміз, бірақ бұл ақпараттың өзі алаңдатады, дейді Ирина Желяева. Бірақ әлі аязды ақпан бар, аязды болады, тіпті климаттық нормадан да төмен болады. Ауа райының тосын сыйы таусылмайды. Температура 10-15 кей жерлерде 20 градусқа дейін түсуі мүмкін, бірақ негізінде 5-10, ал кейбір жерлерде 15 градус сақталады. Бұл түнгі температура, күндіз 3-8, кей жерлерде 15 градус, және кей күндері 1 градусқа дейін жылы болмақ, дейді синоптик. Осындай температурада осы аптада секундына 23-28 метрге дейін жел күшейіп, көктайғақ, жаңбыр жауы ықтимал. Бораннан жолдар көрінбеуі мүмкін, синоптиктер жолда, сондықтан абай болуды сұрайды. Бүгінге осы, Алау арнасында амандықпен жүздескенше, хош сау болыңыздар.